технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттігі индустрия және жаңа технологиялар министрлігінің қолдауымен инновациялық гранттар бөлу бойынша өтінімдер қабылдайды. Бүгінгі күні жалпы сомасы 9 миллиард 100 миллион теңгеден асатын 180-ден астам өтінім мақұлданған. Сызғанов атындағы микрохирургия ғылыми орталығы микрохирургияның жаңа әдістеріне тәуекелдік зерттеулер жүргізуге инновациялық грант алды. Тағы бір жарқын мысал Талдықорғандағы жинақтауыштар зауыты 2010 жылы қолданысқа жарамсыз жинақтауыш батареяларын қайта өңдеу бойынша инновациялық желіні сатып алуға грант алды. Жаңа желі ауаға зиянды қалдықтарды мүлдем шығармайды. Инновациялық гранттар бұл тәуекелдік зерттеулер жүргізіп, өз өндірістерінде инновациялық технологияларды енгізуді қалайтын. Нәтижесінде жаңа өнім өндіріп, онымен сыртқы нарықтарға шығатын кәсіпкерлерге арналған мемлекеттік қолдау түрі. Мысалға, биотехнологиялар орталығының ғалымдары науқас терісіне ота жасағаннан кейін 1,5 айда сауығып кетуге мүмкіндік беретін инновациялық жасушалық препарат жасап шығарды. Ғалымдар өз жаңалықтарына мемлекеттік мекемелер өкілдері мен әлеуетті инвесторларының назарын тартулары үшін көп уақыт жоғалтулары мүмкін еді. Алайда олар мемлекеттің гранттық бағдарламасына қатысып, өз жобаларына қолдау тапты. Павлодардағы Рамат фармацевтикалық компаниясы тәуекелдік зерттеулер жүргізуге арналған инновациялық грант алғаннан соң құрт ауруының дәріге бағынышты түрлерін емдеуге арналған тиімді және қауіпсіз препараттар жасап шығарды. Оның соңынан балалар құрт ауруына қарсы құралдар өндірісі жолға қойылды. Гранттық қолдау жүйесі үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында жүзеге асып келеді. Сәйкесінше, ұсынылып отырған жобалар мен технологиялар болашақта еліміздің қайта өңдеу өнеркәсібінде қолданысқа енгізілуі тиіс. Технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттігі аталмыш бағдарламаның нұсқаушысы ретінде өтінімдерді қабылдау кезеңінен бастап дайын жобаның жүзеге асуына дейінгі инновациялық грантты ұсыну барысын бақылауда ұстайды. Әр жобаны жүзеге асыру бойынша мерзім белгіленген. Өтінімді қарау мен келісімге қол қою рәсімінде 2,5 ай қажет. 2012 жылдан бастап инновациялық гранттарды бөлудің жаңа жүйесі іске қосылды. Өнімділігін арттыруды қалайтын кәсіпорындар үшін және өз идеяларын іске асыруды қалайтын өнертапқыштар үшін. Қазақстандық IT мамандары iPad планшеттерінде қазақ тілін үйрету бойынша балалар және ересектерге арналған инновациялық қосымша жасап шығаруға грант алды. Жоба авторлары өз идеяларын іске асыруларына 1 жылдай уақыт жұмсады. Ұлттық биотехнологиялар орталығының мамандары инновациялық грант алғаннан соң әрі қарамалдағы ақ қан ауруын анықтау бойынша отандық тест жүйені жасап шықты. Тест жүйенің қазақстандық нұсқасының мінездемесі шетелдіктен бірде-бір қалыспайды, алайда оның өзіндік құны айтарлықтай төмен. Ландшафт алаңды жарықтандырудың үнемді жүйесін алматылық жас өнертапқыштар ойлап тапты. Аталмыш жоба өз өміршеңдігін дәлелдеді. Қазірде экологиялық әрі үнемді лампалар республикалық инновациялық технологиялар паркының алаңын жарықтандырып тұр. Алматы желдеткіштер зауыты басшылығы технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттігімен келісімге келіп, заманауи техникаға қол жеткізді. Жаңа жабдықтардың арқасында еңбек өнімділігі де артты. Жоғары технологиялы қуат үнемдегіш әйнек шығаратын еліміздегі жалғыз зауыт 2 мәрте инновациялық грант иеленді. Бөлінген қаржыға әлемдік жетекші өндірушілердің заманауи жабдықтары сатып алынды. Биотехнологтар грант алғаннан соң өз өндірістеріне енгізген жаңа технологиялар өндірістің тиімділігін арттыруда үлкен көмек көрсетті. Олар шығаратын инновациялық биотыңайтқыштар мен биопрепараттар жердің құнарлылығымен қоса егіннің өнімділігінде арттырады. Тараз процесс 2 жобасы бұл металлургия саласындағы зор серпіліс. Қазақ ұлттық техникалық университеті технопаркі темір қорытуда аралық шойын өндірісін жоятын жаңа әдіс ойлап тапты. Ол шикізат пен қуат үнемдеуге мүмкіндік береді. Графикалық редакторлар инновациялық грант есебінен анимация саласындағы озық технологияға лицензия алды. Соның арқасында бүгінде алматылық өнертапқыштар өз студияларында оптикалық жүйені пайдалана отырып, 3D анимацияларын өндірумен айналысуда. Қарағандылық өнертапқыштар ұлттық агенттіктен өздерінің грантын битумды модификациялайтын жабдық жасап шығаруға алды. Полимерлі шикізатты өңдеудің бұл технологиясы жарамсыз шиналарды кәдеге жарату мәселесін шешуге көмектесті.
технологиялық даму жөндегі ұлттық агенттігі қазақстандық кәсіпкерлерді әрқашан гранттық бағдарламаға қатысуға шақырады. Өзіңіздің инновациялық грантыңызды алыңыз.